жылқы малы. Бұл жылқы малы біздің ата бабаларымыз ертеде осы жылқы малы ауыл шаруашылығына жаулармен шапқанда осы жылқы малмен пайдаланған. Осы жылқы малында мынандай зөңгісі бар. Зөңгісінің мына аузында мынандай жылқы малында көрме? Темірден жасалған міне. Темірден, бұл үшін не үшін жасалған? Мынадан салғанда үстіндегі ат Мансұр қара. Аттың үстінде отырған бала мынаны тоқтатады сол кезде. Ат тоқтайды. Мына жерге солға бұрылғанда солға бұрылады, оңға бұрылады. Қарама? Сосын мына жерде ер тоқымы бар. Міне, қара. Мансұр, міне, ер тоқымы бар. Мансұр, қара. Ер тоқымы бар, көрме? Ер тоқымы мынандай қайыстан жасалған. Көрме? Мынандай не мынау? Мынау не? Зөңгізді не? Үшін жасалады бұл. Мансұр, бұл мына жерге отырған адам аяғын қояды, мына жерге аяғын қояды. Сол аяғын отырады. Мына өзің кел, мына жерге. Аяғын қойсан, отырасың үстіне. Бұлай. Көтер. Аяғын көтересің, көрдің ме? Мына жерге бұлай аяғынды қоясың. Мына жерге қайыста. Мұнан астында кигіз болады. Мынау мына жерден ұсталып тұрады, мынадан ұстайды, мынадан қолына жібінен бұлай ұстап тұрады атты. Сол кезде атты тартқан кезде ат тоқтайды, дұрыс па? Мына жерде мына аяғынды мына жерге қоясың. Өңгіден бұлай көтеріп тұрады аяғында. Сол кезде құламау үшін, үстіндегі отырған адам құлап кетпеу үшін. Дәре ме? Осылай, мықты ұстайсың. Болды. Кел,